Қазақстан облысындағы Риддер қаласында техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Шаһардағы жылу электр орталығының жұмысы тоқтап қалуға жақын. Өйткені кәсіпорындағы бірінші қазандық агрегатының құрылғысы істен шыққан. Біздің тілшілерімізде қазір сол қаладан тікелей қосылымға шығып мән-жайды баяндап бермекші. Эльмира Армысыз, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Динара. Жаз бойы осы Ридердегі коммуналдық сала бойынша, соның ішінде осы біз тұрған жылу электр орталығы бойынша мәселе өте жиі көтерілді. Тозығы жетіп тұрған мекемекен бізде талай рет айтты. Ақыры мінекей дәп қыс түскен шақта жағдай ушығып кетті. Орталықтағы бірінші қазандықтың құрылғысы істен шықты. Орталықтың жұмысы тоқтауға жақын қалды. Қазір мінекей осы кәсіпорыннан жылуды жеткізу температурасы тиісті 70 градус мөлшерден екі есеге төмендеп кеткен. Осы штаттан тыс болған жағдайға байланысты жедел штаб құрылды өңір басшылығының басқаруымен. Сонымен қатар облыс орталығынан бүтіндей бір бригада келіп, қазір осы орталықтың ішінде жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біз енді нақты қандай жұмыстар жүргізіп жатқанын көре алмадық. Өйткені стратегиялық нысан, оның үстіне жұмысымызға кедергі келтіресіздер, уақытымыз жоқ деген желеумен бізді ішке кіргізбеді. Динара. Иә, жақсы, Эльмира. Осы ретте бізде сұрақтарымыз бар. Қазіргі кезде көп қабатты үйлердегі жағдай қандай болып тұр? Ақау шыққан қазандықта жөндеу жұмыстары қашан аяқталмақ? Иә, Динара, біз тұрғындармен хабарластық. Үйіміз, пәтеріміз суып кетті деген жұрт өте көп. Көпшілігі қазір электр жылыту пештерін қолданып отырған жайы бар екен. Жалпы алғанда 22 мыңнан астам абонент қазір жылуға жарымай отыр деуге толық негіз бар. Енді біз бұл туралы кешкі шығарылымда толығырақ көрсететін боламыз көрермендерге. Ал енді жылу қазандығы, жаңағы ақау шыққан бірінші қазандық қашан жөнделіп кетеді деген сұраққа келетін болсақ, мамандардың айтуынша бүгін кешке қарай жөндеу жұмыстарының бір бөлігі аяқталатын болады. Бұл жөндеу жұмыстарын айта кету керек, тек қана осы жылу электр орталығы емес, сонымен қатар өлкедегі ең ірі коммуналдық нысанның мамандары, сонымен қатар жабдықтары да жұмылдырылып жатыр екен. Енді осы орталық басшылығының айтуынша, максималды түрде алған кезде 5-7 күннің ішінде қазандықтағы жағдай толық тұрақталады деген жоспар бар көрінеді. Әзірге ақпараттарымыз осы болып тұр. Біз жағдайды бұдан ары қарай да назарда ұстайтын боламыз. Динара. Иә, ақпаратыңызға рахмет. Тікелей эфирде болған әріптесіміз Эльмира Ахметова болатын.